Маңғыстау облысындағы Сенек ауылынан 15 шақырым жерде әйгілі Тұмар ханша мен Парсы патша Кир туралы тарихи драма қойылмақ. Байырғы заманда дәл осы жерде қос тұлға шайқасқан болатын. Өңір тарихының көпке беймәлім тұстарын кеңінен таныту үшін аймақ жастары үстірт шайқас деп аталатын қойылым әзірлемек. Ал жазда елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласы аясында жастардың республикалық экспедициясын өткізу жоспарлануда. Ауқымды шара Маңғыстауда да басталады. Одан әрі Атыраудағы Сарайшық, Исатай, Махамбет кесенелері, Оралдағы Бөкей орда, Ақтөбедегі Қобыланды батыр кесенесі, Қызылорда, Түркістан арқылы Есік қорғанына өтіп, Ұлытау мен Астана қалаларында араламақ. Сонымен бірге өзіміздің Маңғыстаудың ішкі туризм дамыту мақсатында өз тарихыңды танып біл деген жалпы оқушыларға, жастарға әртүрлі саяхат турлар, экскурсиялар ұйымдастырамыз. Мысалға Томирис дегенде, мысалға қазір тарих кітаптарда бар ғой, кейір бәріміз соны оқып өстік. Мысалға кезінде олар мына Маңғыстау үстірттің жерінде мекендегенін білуі қажет. Мысалға кезінде осы жерден шыққан, мысалға біздің Маңғыстау өңірінде үлкен-үлкен мысалға тайпалар өмір сүрген, сақтардың мысалға іздері мына Маңғыстаудың жерінде жатқан біздің жастарымыз білу керек.